так құрметті оқшылар, ә, бүгін бізде кезекті сабақ үлкен тақырып ә, орта ғасырлардағы славян тайпалары жақсылап мені мұқият біз сабағымызды бастаймыз жалпы ә, құрметті оқшылар, славян тайпалар десем қазір бәріміздің есімізге мына үш халық елестейді орыстар украиндар беларустар қазір славян тайпалар десем осы үшеу есімізге түседі бірақ славян тайпаларына олар жатады е. орыстар украиндар белорустар жатады бірақ олардан бөлек тағыда да құрметті оқшылар, Бір неше тайпа бар біз қалғандарын көбінесе неғыламыз соларды білмейміз е. тек орыстарды украиндарды белорустарды ғана білеміз негізі славян тайпаларының жалып саны тоғыз тайпа осылай жаттаңыздар енді майда шүйделер бар одан да бөлек бірақ олар маңыз емес бізге Үйткен олар ұбт кемейді базада жоқ сонда менің айтпағым мынау славян тайпалары құрметті оқушылар славян тайпалары жалпы алдымен үш топқа бөлінеді үш категорияға үш топқа үш группаға қалай бөлінеді батыс славяндар шығыс славяндар и оңтүстік славяндар көрдіңіз ба енді осының әр қайсына үш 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 тайпадан кіреді мысалы батыс славяндарға мына үш тайпа кіреді батыс славяндарға жаттап поляктар чехтар словактар енді осыларды картадан көрсетемін міне картаны қараңыздаршы міне мынау қызылмен боялған қызылмен боялған шеңберді қараңыздар міне поляктар қазір польша иә поляктар деген польша деген мемлекет бар чехтар дедім чехия иә одан кейін словактар дедім міне словакия бұлар қандай славяндар батыс славяндар түсіндік қой иә бұлар батыс славяндар. өйткені бұлар қай жақта жатыр міне батыста жатыр батыста жатыр енді ә, құрметті оқушылар тағы бір славяндар тобы бар олар шығыс славяндар бұларға мағанағы үшеу жатады мен айтқан орыстар украиндар белорустар міні қараңыз міне орыстар мына қара шеңбермен боялған орыстар украиндар міне белорустар бұлар шығыс славяндар неге өйткені бұлар міне шығыста жатыр одан кейін енді үшінші славян тайпалары кімдер олар оңтүстік славяндар южный славяндар та бұларға мына үш халық жатады болгарлар болгария деген ел бар иә қазір хорваттар және сербтер енді картадан көрсетейік міне болгарлар міне хорваттар міне сербтер бұлар сары шеңбермен боялған бұлар қай жақта бұлар міне оңтүстікте жатыр мына еуропаның оңтүстігінде сондықтан бұларды не деп атайды оңтүстік славяндар деп атайды енді мына картадан да көрсеңіздер болады міне мына сары ұяшықтың ішінде мына сары маркемен боялған ұяшықтың ішінде мысал бағана кімдер орыстар украиндар белорустар бұлар шығыс славяндар ал енді мына көк ұяшықта қараңыздар поляктар міне польша чехтар чехия словактар словакия бұлар қандай славяндар еді батыс славяндар ал енді мына жасыл ұяшықта міне болгарлар харваттар, сербтер бұлар оңтүстік славяндар жалпы түсінікті ғой Мені құрметті оқушылар сонда мына европадағы европадағы славян тайпалары қанша топқа бөлінеді екен үш топқа бөлінеді екен үш категорияға қандай үш топқа десе батыс шығыс оңтүстік деп жауап бересіздер сонда бұларда ә, бағынадай сол андай мұндай деген нелер жоқ басқалар жоқ тек қана осы батыс шығыс оңтүстік солтүстік деген жоқ екен так құрметті оқушылар енді біз жайлап бастайық сабағымызды ә, сіздерге бәрі түсінікті болған шығар деп ойлаймын батыс славяндарға кімдер жататынын айттық шығыс славяндарға қандай үш тайпа жататынын айттық оңтүстік славяндарға қандай үш тайпа жататынын айттық енді сабақты жайлап бастайық қараңыздар алдымен <coughs> құрметті оқушылар алдымен бірінші ұбт да мынандай сұрақ келеді Бұлай сұрайды ежелгі славян тайпаларының шыққан жері шыққан жері сонда ә, шыққан жер деп отқан яғни пайда болған жері так сонда құрметті оқушылар ежелгі славян тайпалары деп отқаным бағанағы мынау тоғыз тайпа иә поляктар чехтар словактар орыстар украиндар Беларустар, болгарлар хорваттар сербтер міне осы тоғыз тайпа міне осылардың шыққан жері деп тұр варианттарды қараңыз енді варианттарына қарап ақ білеміз азия африка америка австралия е вариантта европа біз қай құрлықты қай материкті белгілейміз европаны әрине славян тайпаларының пайда болған жері шыққан жері ол қай жер европа міне қараңыздаршы мына картаны міне мына славян тайпаларының бәрі қай жерде деген, мына европада олар азияда славяндардың мынау австралияда бір америкада славяндар бар дегенді естігесіздер ма сіздер мысалы мүмкін емес ол иә көзге елестетудің өзі бір невозможно ол мүмкін емес ол біз уже славяндар десе бірінші есімізге не түседі европа бірақ қыздар жігіттер қандай европа бұл жерде шығыс еуропа өзі европаның өзі екіге бөлінеді батыс европа шығыс европа сонда мына батыс европа деген қай жерлер міне испания португалия франция италия бельгия нидерланды германия дания міне ары қарап ұлыбритания осының бәрі батыс Европа. ол жақтарды қандай тайпалар мекендеген еді біз жақсы білетін ол герман тайпалары герман тайпалары бар еді ғой тайпа франктер одан кейін ағылшын сакстер одан кейін вандалдар осткоттар весткоттар олар герман тайпалар. міне батыс европада сонда герман тайпалары мекендеген ал мына шығыс европада мына кімдер мекендеген славян тайпалары сонда бірінші сұрақ түсінікті болды ғой иә міні ежелгі славян тайпаларының шыққан жері пайда болған жері жауабы европа көрдіңіз ба ол жерде батыс европа шығыс европа деген жауап жоқ ответінде жауап қалай тұрады общий европа деп тұрады болды батыс шығыс деп тұрмайды келесі енді мынаны қарайық құрметті оқушылар мынандай сұрақ бар славян тайпаларының славян тайпаларының негізгі шаруашылығы деп келеді шаруашылық деген білесіздер ғой кәсібі хозяйство айналысқан кәсібі біз былай жауап береміз егіншілік деп егіншілікті білесіздер иә мына бидай арпа жүгері тағы басқа нәрсе өсіруе иә деген сияқты Осын жаттабаңыздар. мысалы біз бағаннан бері славян тайпалары славян тайпалары деп жатырмыз иә мысалы түркі тілдес тайпалар деген бар оған қазақтар өзбектер қырғыздар түркмендер мынау ұйғырлар тағы басқа халықтар жатады иә түркі тілдес тайпаларға тюркоязычный мысалы түркі тілдес мемлекеттер түркі тілдес тайпалардың шаруашылығы қандай болған көшпелі мал шаруашылығы иә кочевой жазда жайлау күзде күзеу деген сияқты көктемде көктеу қыста қыстау деген сияқты ол көшпелі мал шаруашылығы түркі тілдес тайпаларда ал славяндардың негізгі шаруашылығы главный шаруашылығы ол қандай екен егіншілік өйткені бұларда су көп өзен көп түсінікті иә бұл түсінікті болды деп ойлаймын келесі енді құрметті оқшылар мынандай сұрақ келеді славян тайпаларының ата бабаларынан келе жатқан кәсіп деп сұрайды сонда енді сіздер не ғымайыстар? егіншілік дегенді белгілемейсіздер оның үстіне ол вариантта егіншілік жоқ та да. енді ол құрметті оқшылар, не тұрады қазір аң аулау охота аң аулау енді бұлай жаттаңыздар негізгі деген қалай түсінеміз бағана негізгі шаруашылығы деген ол бірінші орында тұратын негізгі деген сөздің өзі главный деген сөз иә бірінші орындағы сонда қараңдар енді бұлардың қосымша кәсібі мына былайша айтқанда қолы бос кезде айналысатын хоббиі ол аң аулау бұл аң аулау бұл аң аулау деген кәсіп мына славяндарда бұрыннан ата бабаларынан келе жатқан кәсіп міне осы жерде мына сұрақты бар ғой аң аулау дегенді мына бір сөзге зацепка ұстаңыздар ата бабаларынан келе жатқан кәсібі деп қазір осылардың бәрі ұбт да келіп жатыр январскийде деп ойлаймын енді құрметті оқушылар ә, мысалы тағы бір мынандай сұрақ жүр қазір жаңа сұрақ бұл және қандай сұрақ көп жауаптық сегіз варианттық ответ үшеу қазір осы үш жауабында тапсақ бізге ұбт да сразу неше балл береді екі балл береді былай келеді славян тайпаларының Шаруашылығы мен, кәсібі кәсіптері анау жақшаның ішінде не тұр кәсібі тері деген тұр тері сонда ана тері деген жалғау нені білдіреді кәсібі кәсіптер дегенді білдіреді енді құрметті оқшылар, мысалы G деген вариантта не тұрады бағанағы егіншілік тұрады F деген жауапта мал өсіру тұрады және H деген вариантта қайық жасау тұрады өйткені бұлар өзендердің жағасында тұрған е днепр дунай еділ дұрыс па дон деген өзендер бар е міне сондықтан бұлар қайық жасауды жақсы меңгерген және мал өсіру дедім бұлар біз сияқты мал өсіреді түркілер сияқты бірақ біздің түркілер малды қалай өсіреді көшіп қонып жазда жайлау күзде күзеу деп ал бұлар малды қалай өсіреді бір орында бір жерде отырып өсіреді сонда малды бұлар былайша айтқанда бір қорада ұстап кәдімгі қораның ішінде өсіреді асырайды бұлар біз сияқты жайлау күзеу деп көшпейді бір орында асырайды де мысалы қалалы жерлердің өзінде мысалы қаланың өзінде қазір анау центрлерде мысалы жылқы асырайтындар қымыз сауатындар бар иә қой өсіретіндер кәдімгі қаланың ішінде енді типа бұл сондай та құрметті оқушылар бұл да түсінікті болды деп ойлаймын славян тайпаларының негізгі шаруашылығы десе негізгі деген сөзге мән бер негізгі шаруашылығы десе егіншілік ал енді славян тайпаларының ата бабаларынан келе жатқан кәсібі десе аң аулау сосын мынау үш жауап дұрыс сұрақ славян тайпаларының шаруашылығы мен кәсібі кәсіптері үш ответ дұрыс қандай еді егіншілік мал өсіру және қайық жасау кеттік енді құрметті оқушылар тағы бір сұрақ бар ол былай келеді славяндар туралы дерек қалдырған қай елдің тарихшылары деп келеді славяндар туралы дерек қалдырған мына мәлімет қалдырған қай елдің тарихшылары а парсы тарихшылары қытай тарихшылары үнді тарихшылары араб тарихшылары сосын не тұрады рим тарихшылары деп сонда қыздар жігіттер мына бағанағы славян тайпалары туралы ең бірінші жазып кеткен ең бірінші мына источник мәлімет қалдырған естелік қалдырған кімдер екен комментарий жазған бірінші рим тарихшылары атап айтатын болсақ ол жерде екі рим тарихшысы бар біреуінің аты плиний біреуінің аты тацит жаттаңыздар екеуі де рим тарихшылары плиний мен тацит міне суреттері міне славян тайпалары туралы ең алғашқы мәліметтерді қалдырған осы кімдер екен мынау плиний мен Татсит. бұлар рим тарихшылары мысалы біз Геродот страбон десе оларды грек тарихшылар дейміз ал тацит десе бұларды рим тарихшылар дейміз біз 6-шы сыныпта рим империясын өткен едік қой со мыналар сол жерде өмір сүрген адамдар так сұрақ сонымен қараңыздар тағы да сұрақ славяндар туралы дерек қалдырған рим тарихшылары кімдер деп келеді бағана былай сұрады славяндар туралы дерек қалдырған қай елдің тарихшылары деп сұрады елді сұрады рим тарихшылары деді енді басқа оқушыға не қылады осының жалғасы келет қара славяндар туралы дерек қалдырған рим тарихшылары кімдер деп сұрайды аттарын сұрап тұр енді нақты аттарын сұрап тұр біз екі рим тарихшысын белгілейміз екеуі бір жауапта тұрады Плини мен тацит тағы да сұрақ славян тайпалары туралы кімдер дерек қалдырды а геродот пен страбон жоқ в не тұрады плини мен тацид енді құрметті оқушылар көп жауаптық сегіз варианттық сұрақ былай келеді славян тайпалары туралы алғашқы деректерді қалдырған тарихшы лар деп келеді джи деген вариантта плини тұрады ең соңғы аш деген жауапта тацит тұрады сосын қараңыздар тағы да осындай көп жауаптық сұрақ сегіз варианттық осы көп келеді былай сұрайды бз бз деген не ол біздің заманымыз иә емес уже бз өттік біздің заманымыздың бірінші екінші ғасырларында славян тайпалары туралы алғашқы жазба деректерді қалдырған рим тарихшысы жақшаның ішінде Лары деген жалғау тұрады сонда Лары деген не ол тарихшысы тарихшылар деп тұр бұл көп жауаптық сұрақ G деген вариантта тағы да плини тұрады F деген жауапта ци тұрады осы екеуін белгілесек бізге обт да сразу екі бал береді так жалпы түсінікті ма жалпы былай жатта алайықшы тура мұнау менің лекциямдағыдай сөзбе сөз жаттаудың қажеті жоқ өйткені бұл мынау менің слайдымда қалай жазылған обт да қалай келеді дәл солай жазылған сөзбе сөз үтір -сөз, нүктесіне дейін ұбт да қалай келген дәл солай тұр бұл жерде сіздер былай жалпақты тілмен әшейін былай жаттап өздеріңіздің түсініктеріңізбен так славяндар туралы дерек қалдырған қай елдің тарихшылары рим тарихшылары сөйтіп солардың аттары десе плений мен тацит деп жаттап алыңыздар кеттік бірақ плений мен тацит олар қай елдің тарихшылары рим тарихшылары енді құрметті оқушылар мынау славян тайпалары туралы тағы да бір гректің тарихшысы жазған грек ол гректің тарихшысы птолемей міне қараңыздар клавдий птолемей птолемей дей салайық мынау сол птолемейдің несі кітабы еңбегі осы еңбегінде мына птолемей бар ғой мына кітабында мына еңбегінде славян тайпаларын ол не деп атаған үш атаумен қара венет ант славин деп атаған венет ант славин деп атаған енді қараңыздар сұрақ былай сұрайды өз еңбегінде өз еңбегінде славян тайпаларын венет ант славин деп атаған грек тарихшысы кім деп келеді геродот деп қоймаңыздар ол жерде вариантта герадотта тұрады страбон деп қоймаңыздар егер геродот пен страбонды белгілеп қойсақ құдай тас төбемізден ұрады құдай тас төбемізден бір қолдап емес қос қолдап ұрады ол не деген сөз құдай тас төбеңнен ұрады деген ол яғни қате болады ұбт да біз қандай жауапты белгілейміз птолемей наоборот келеден қара керісінше грек тарихшысы птолемей өз еңбектерінде славян тайпаларын қалай атаған үш атаумен венет ант Славян деп атаған сонда ә, құрметті оқушылар былай ғой мына птолемей мына өзінің еңбегінде кітабында мысалы бір жерінде мысалы бір бетінде бір страницасында славяндарды венет деп келтіреді келесі бір бетінде не қылады ол славяндарды ант деп келтіреді келесі бір бетінде Славин деп атайды көрдің ба бі, өзінің бір кітабында ол славяндарды үш атаумен атаған мынау кімдер сияқты ғой анау жоңғарлар ше мысалы тағы бір атаулар бар ғой қалмақтар кейде не дейді оларды ойраттар дейді ғой иә сияқты да венет ан славин деген бізде де мысалы қазақтар кейде алаш дейміз ғой анау жужандарды кейде аварлар дейміз иә тура сияқты бұл түсінікті так өз еңбегінде славян тайпаларын венет ант славин деп атаған грек тарихшысы птолемей одан кейін сұрақ наоборот келеді грек тарихшысы птолемей өз еңбегінде славян тайпаларын қалай атаған не деп атаған үш атаумен венет ант славин деп атаған кеттік енді құрметті оқышылар. жақсылап мұқияттыңдайық енді мынандай сұрақ жүр былай батыр. бағана біз славяндар қай жерден шыққан дедік қай шыққан қай материкте пайда болған дедік европада иә нақтырақ айтсақ шығыс еуропада енді сұрақ европада кең тараған славян тайпаларының бөлінуі сонда не деп жатыр сұрақта мынау европада кең тараған славян тайпалары қанша топқа бөлінеді деп жатыр неше топқа а бес топқа екі топқа жеті топқа төрт топқа ең соңғы е деген жауапта үш топқа деп тұрады сонда біз бағана басында айттық қой мына европада кең тараған славян тайпалары неше топқа бөлінеді дедік үш топқа міне мына европада кең тараған мына славян тайпалары неше топқа бөлінеді екен үш топқа аттары қандай еді міне үш топтың аты батыс славяндар шығыс славяндар и оңтүстік славяндар қазір енді қайсысына қай тайпалар жататын сұрайды қарап отырыңыздар міне сұрақ Бұлай келеді батыс славяндардың құрамына кіретін тайпалар міне батыс славяндардың құрамына кіретін тайпалар жауабы қандай поляктар чехтар словактар міне сұрақ поляктар чехтар словактар енді осы қалай келеді қазір көп жауап болып сегіз варианттық болып келеді міне былай сұрайды батыс славян тайпасы тайпалары көрдіңіздер ма батыс славян тайпасы тайпалары енді тағы да сол шеу тұрады поляк чех словак енді құрметті оқшылар, осыны басқаша сұрайды қараңыздар Бұлай сұрайды батыс славян тайпаларының жерінде қалыптасқан қазіргі қалықтар. сонда баяғы батыс славян тайпаларының жерінде қазіргі қандай халықтар қалыптасқан деп жатыр әрине поляк чех словак бұл түсінікті иә келесі енді мынандай сұрақ бар шығыс славяндарға жататын халықтар орыстар украиндар белорустар міне шығыс славяндарға жататын халықтар орыстар украиндар беларустар ары қарай енді мынандай сұрақ бар оңтүстік славяндарға міне южный славяндарға жататын халықтар болгарлар хорваттар және сербтер міне болгарлар хорваттар сербтер түсінікте бұлар қандай славяндарға жатады оңтүстік славяндарға келесі так да, енді құрметті оқушылар мынау ә, славяндардың ішінен шыққан славяндардың арасынан шыққан бір өте мықты бір ағартушы просветитель дейміз ғой ағартушы Ә, бір екі құлама ғалым бар біреуі кирилл біреуі мефодий міне мынау кирилл мен мефодий бұлар бір үйдің баласы екеуі туған ағайынды мынау кирилл деген ағасы мефодий деген інісі қазір осы екеуі бар ғой иә кирилл мен мефодий екеуі де славян тайпасынан шыққан нақтырақ айтсам қай славян тайпасынан болгарлардан оңтүстік славян иә міне сол болгарлардан мына екеуі шыққан ағайынды кирилл мен мефодий бұлар братья қазір осы екеуі тоғызыншы ғасырда мынау славян әрпін жасап шығарады біз оны қазір не деп айтамыз кириллица қазір кириллица дейміз ал баяғы атауы славян жазуы славян әрпі дұрыс па мынау қазір біздің мына жазып жүрген жазуларымыздың бәрі қандай жазу осы славян жазуы бірақ жақында енді қазақстан латын әліпбиіне мына латиницаға көшеді деп жатыр ғой иә екі кейін ол кезде мына славян жазуы қалуы мүмкін так енді мен қазір мына кирилл мен мифодийді көрсеттім бұл екеуі мына шіркеуде жұмыс істеген екеуі де бағанағыдай Манақ монах деген ол священникке қазіргі тілмен айтқанда молда имам сияқты шіркеуде кәдімгі құдайға берілген тақуа так сұрақ былай келеді тоғызыншы ғасырдың ортасында грек алфавиті негізінде негізінде деген не ол нәтижесінде грек алфавиті негізінде славян әріптерін жасап шығарған ағартушы монах жауабы кирилл ол жерде кім жоқ мефодий інісі жоқ қазір енді мефодий ару саған былай келеді кириллге ағасы ғой иә кириллге грек тіліндегі шіркеу кітаптарын славян тіліне аударуға мына переводтауға переводтауға жәрдемдескен көмектескен ағартушы манақ деп келеді жауабы мефодийді белгілейсің сонда былай ғой қыздар жігіттер короче ә, бұл жерде басты рөлді атқарған кім мына славян әріптерін жасаған негізі кирилл сондықтан оны қазір біз не дейміз кириллица дейміз иә ал мефодий інісі болса мефодий болса ол жай не болған былайша айтқанда ассистент көмекші помощник ағасына неғып отырған ол көмектесіп отырған анау баяғы бұрыннан келетқан грек тіліндегі кітаптарды славян тіліне аударуға переводтауға әшін жәрдемдесіп отырған сөйтіп ағасымен бірге оның дағаты тарихта қалған негізі бұл бастыр басты рөлді атқарған кім екен ал мефодий болса әшін жай ағасына көмектескен жәрдемдескен сондықтан біз мефодийді қалай жаттаймыз ертең обт да Кирилге, Кирилге жәрдемдескен монах деп жаттаймыз көмектескен деп түсінікті иә де. енді қазір құрметті оқушылар осы кирилл мен мефодийді бізден қалай сұрайды енді екеуін бірге сұрайды қара бірге келеді былай сұрайды тоғызыншы ғасырда грек алфавитін грек алфавитін пайдалана отырып славян жазуын ойлап тапқандар славян жазуын ойлап тапқандар кімдер тұрады бірге кирилл мен мефодий сонда славян жазуы деп отқанымыз құрметті оқушылар қазіргі анау отыз үш әріптен тұратын славян әліпбиі славян алфавиті кириллица қазіргі отыз үш әріптен тұратын білесіздер ғой кейін сол ә, біздің ахмет байтұрсынов атамыз ахаң не істеді ә ө ү о ә деген жіңішке дыбыстарды бағанағыдай өзіміздің әріптерді қосып не қылды ахмет байтұрсынов қырық әріпті қосып ы отыз үш әріпке қырық әріп жалғап қырық екі қылып общий сөйтіп не қылды қазақ әліпбиін жасады ахмет байтұрсынов сонда ахмет байтұрсынов қазақ әліпбиін жасады бірақ ахмет байтұрсынов сол қазақ әліпбиін осы қай әліпбиден алған екен кириллицадан алған бағанағыдай ә ө дегендерді қосып бірақ мынау кириллицаның өзі негізі қандай әліпбиден алынған екен түбірі грек әліпбиінен грек алфавитінен ал грек алфавиті кімнен алынған еді ол финикия алфавитінен есіңде ма баяғыда финикия кеме жасаушылар жиырма екі дауыссыз тұратын алфавитті жасаған халық еді ғой мынандай сұрақ бар еді ғой финикия алфавитіне негізделген жазу грекияда пайда болған уақыт бзб сегізінші біз ғасыр деген сонда ал финикиялықтар алфавитті кімнен ұрлаған еді вавилоннан вавилоннан вавилон кімнен ұрлаған еді шумерден шумер ешкімнен ұрлаған жоқ өйткені шумердің жазуы қандай жазу ол сына жазу ол әлемдегі бірінші жазу сонда әлемде тарихта бірінші алфавит жазуды ойлап тапқан шумерлер одан кейін шумерлерден вавилондықтар ұрлайды вавилондықтардан финикиялықтар ұрлайды финикиялықтардан гректер ұрлайды гректерден мына славяндар кирилл мен мефодий ұрлап жатыр кирилл мен мефодийден ары біздің ахмет байтұрсынов неғылып жатыр жалғастырып жатыр енді ұрлап жатыр дегеніміз әбестік болар жалғастырды құрметті оқушылар былайша айтқанда плагиат қой бір бірінен ұрлау түсіндік иә жалпы енді қараңыздар тағы да осындай сұрақ тоғызыншы ғасырда ұлы мараб шіркеуінде қандай шіркеу ұлы мараб шіркеуінде славян әліппесінің мына отыз үш жа, әріптен тұратын славян әліппесінің үлгісін жасағандар деп келеді тағы да кіммен кім тұрады кирилл мен мефодий енді сегіз вариант болып келеді ақ жүніс былай келеді славян алфавитінің алфавит деген қазақшасы әліпби ма міне славян әліпбиінің үлгісін дар. Ж деген вариантта кирилл тұрады F деген жауапта мефодий тұрады короче қыздар жігіттер былай қой. славян жазуын славян алфавитін славян әліппейін жасаған ойлап тапқан кімдер десе кирилл мен мефодийді не бер белгілей бер ертең анау клавиатурада Enter деген не бар о клавиатура соны сынғанша баса бер түсіндік қой келесі енді құрметті оқшылар ғасыр келеді былай келеді славян жазуы немесе славян алфавиті славян әріпі қай ғасырда пайда болды деп келеді әрине тоғызыншы ғасырда неге Үйткені кирилл мен мефодий қай ғасырда өмір сүрген тоғызыншы ғасырда енді мынандай сұрақ бар қара былай келеді тоғызыншы ғасырда орыстар қабылдаған әліпби тоғызыншы ғасырда орыстар мына орыстар қазіргі қандай әліпбиді қабылдады енді ол кезде орыстар бірақ қалай аталған киев русы деп киевская русь бүгін үлгерсек соны бастаймыз үлгермесек ертең өтеміз орыстар ол кезде киев русы деп аталған орыстар украиндар белорустар үшеуі сол кезде киев русын құрған иә сөйтіп тоғызыншы ғасырда орыстар қандай әліпбиді қандай алфавитті қабылдады кириллицаны дейміз енді наоборот келед кириллицаны кириллицаны тоғызыншы ғасырда орыстар қай халықтан қабылдады кімдерден қабылдады әрине болгарлардан қабылдады неге өйткені кирилл мен мефодийдің шыққан тегі қандай тайпасы болгар түсіндік қой иә и сұрақ келеді славян жазуын бағана славян алфавитін руске русь деп ол киев русы ғой иә орыстар украиндар белорустар міне славян жазуын руске киев русіне таратқан патшалық таратқан патшалық мемлекет ол қай патшалық қай мемлекет болгария қазір біз болгарияны өтеміз сонда құрметті оқушылар мына славян әрпін славян жазуын бар ғой кириллицаны бар ғой не только орыстарға поляктарға да бағана Харваттарға да кімдер бар тағы да чехтарға да Славактарға да бәріне осы славян жазуын кімдер таратқан екен болгарлар мысалы ислам дінін кімдер таратты бүкіл әлемге арабтар таратты ғой арабтар араб халифаты сол сияқты мына славян жазуын кімдер таратқан екен болгария деген ел таратқан неге өйткені кирилл мен мефодий сол елден шыққан азаматтар так құрметті оқушылар жалпы славян тайпалар деген тақырып қазір бітті жалпы түсінікті ма егер түсінікті болса бір бес оқушы бәріміз емес бірақ бес оқушы дереу бір плюс қойып шығайық егер сұрақтарың болса ағай мен мұна жерін түсінбей қалдым десеңіздер чатқа жазыңыздар қазір құрметті оқшылар, бір минут тұра мен біргесе кесе ішіп келейін так онда құрметті оқушылар ары жалғастырамыз ару махамбет от дейді сабақ от болып жатыр деген сөз ау деймін менің түсінгенім сондай енді смайлик деген бір құрғырды онша түсінбеймін кейбіреулерін так онда от болып атса онда ары қарап кеттіктак келесі та құрметті оқушылар мына жерде бір нәрсе қалып кетті бір мәселе қалып кетті жақсылап тыңдайық былай қыздар жігіттер қазір біз мынау саму деген кісіні айтамыз міне саму деген князь міне саму осы саму деген князь князь деген енді де типа патша ғой иә мына саму деген кісі қазіргі мынау чехия қазіргі словакия қазіргі міне австрия және Словения төртеу міне мынау қызылмен боялған жер осы жерде мына само деген кісі қазір не құрады само князьдігін құрады көрдің ба мемлекет кімнің атымен аталған самоның атымен бұндай тарихта көп қой иә мысалы біз айтамыз енді әмір темір мемлекеті неге әмір темір негізін қалағандықтан ноғай ордасы неге ноғай деген кісінің атымен аталған мысал? ондай көп қой тарихта тура сол сияқты міне саму князьдігі деген мемлекет кімнің құрметіне аталған саму деген князьдің енді құрметті оқшылар, сонда саму князьдігі деген қазіргі мына төрт мемлекеттің жері болды ғой иә чехия словакия австрия словения осы құрметті оқшылар, осы кімдерге бағана мына төрт халыққа қазір кімдер шабуыл жасайды аварлар деген түркі тілдес тайпа олар азиядан барған аварлар бұларды бір тарихшылар айтады баяғы жужандардың ұрпағы дейді о моңғолиядағы түрік қағанатынан жеңіліп қалған анағұй деген бар еді ғой міне қараңдар алтыншы ғасырда мына орталық европадағы орталық Европадағы славян тайпаларына мына төртеуіне аварлар шабуыл жасап қазіргі венгрия жеріндегі тайпаларды бағындырады дейді 623 жылы само бастаған славян тайпалары сонда само бастаған славян тайпалар деп отқаным чехтар словактар қазіргі австриялықтар и славяндер иә міне осы само бастаған славян тайпалары мына аварларды жеңіп батыс славян тайпасының само князьдігі деп аталған алғашқы мемлекетін құрады түсіндік па қалай аталған екен само княздігі оны кім құрған екен само деген князь енді ол бірақ бізге ұбт да былай келеді қараңыздаршы міне ұзын сөздің қысқасы 632 ші жылы 632-ші жылы само бастаған славян тайпалары кімдерді женді деп келеді кімдерді жеңді жауабы аварларды дейміз міне жерде бағана мен 623 деп айтқан екен негізі бұл жерде қате кеткен Бұл менің тергенінен қате кеткен ау деймін негізі 632 болады құрметті түсіндік қой 632 жылы само бастаған кім бастаған само бастаған славян тайпалары кімдерді жеңді аварларды сөйтіп мына само аварларды жеңген соң енді 632-де ол не құрды өзі жаңа мемлекет құрды аварларды жеңген соң аварларды қуып шыққан соң қандай мемлекет құрды само княздігі деген ол былай келеді 632 ші жылы құрылған батыс славян тайпасының алғашқы мемлекеті батыс славян тайпасының бұл алғашқы мемлекеті неге батыс славян тайпасы деп отырмын өйткені бұл жерде батыс славяндарға кімдер жатады мынау чехтар словактар австриялықтар и словендер түсіндік қой біз бағана қараңыздаршы мына жерде не деп айттық біз батыс славяндарға поляктар кіреді дедік міне чехтар и словактар ана жерде чехтар словактар бар иә және тағы екеуі бар австриялықтар и словендер олар да батыс славян екен түсінікті ма сонда осы батыс славяндардың батыс славяндардың ең бірінші құрған мемлекеті қалай аталады екен само князьдігі деп 632-де құрылған болды сұрақ түсінікті и алты жүз жылы само бастаған славян тайпалары кімдерді жеңді десе аварларды одан кейін алты жүз отыз жылы құрылған батыс славян тайпасының алғашқы мемлекеті само князьдігі 632-де кім қайтыс болған еді мұхаммед пайғамбар қайтыс болған есімізде қойы, Мухаммед мұхаммед пайғамбардың өмір сүрген жылдары 570-632 тұғын міне мұхаммед пайғамбар 632-де медина қаласында қайтыс болды дәл сол жылы само не құрды само қандай мемлекет құрды само деген мемлекет құрды кімдерді жеңген соң аварларды жеңген соң ары кеттік Құм. Ға, енді құрметті оқшылар, бұлай қазір жаңа тақырып енді қандай тақырып міне орта ғасырлардағы болгар патшалығы немесе болгария біз енді қазір болгарияны өтеміз уже славян бағана тайпаларын өттіге, тайпа ретінде енді оларды қазір біз не қыламыз Мемлекеттерін өтеміз олар басында тайпа болып құрылды иә болгарлар тайпа болды кейін мемлекет құрды енді бұлардың қазір біз несін өтеміз Мемлекеттерін өтеміз жақсылап мұқият тыңдайық құрметті оқушылар бірден мынаны айтып алайын ә, жалпы болгар патшалығы болгарияның құрылғаны туралы тарихта үш дерек бар бір кітапта 679-да құрылған дейді бұл бірақ ескі кітапта баяғы одан кейін ә, мынау кейінгі шыққан кітаптарда 680-де құрылған дейді ал мына обновленкада мына жаңартылған бағдарламада 681 дейді. Сондықтан біз не қаламыз? Көбінесе ең соңғы мәліметті жаттаймыз. 681 ді өткені ОБТ-да көбінесе мынау жаңа кітаптардан келеді. 681-ді көп жаттаймыз. Енді қарайық. 679-да, 680-де, 681-де, 3-де қай ғасыр болады? 7-ші ғасыр болады, 7-ші ғасыр. Енді мына қызықты айтайын. Болгария құрылады? 681-де болгария міне мұна жерде құрылады мұна балқан түбегінде мына түбек қалай аталады балқан түбегі немесе мынау византия деген мемлекетті білеміз иә мына жасылмен боялған жердің бәрі византия сонда болгария қай жерде орналасқан византияның қай жағында солтүстік шығысында қараңыздаршы солтүстік шығысы севері восток осылай жаттап Византияның сол шығысында қандай мемлекет болған десе болгария өмір сүрген деп жаттаймыз енді қараңдар бірақ болгарлар бұл жерге 679 да басқа жақтан көшіп келеді бұлар басқа жақтан көшіп келеді мысалы ана ғұндарда мысал венгрияға қай жақтан көшіп барды қазақстаннан көшіп барды иә міне болгарлардың да арғы ата бабалары негізі қай жақта өмір сүрген Міне, батыс сібірде батыс сібір деген қай жер батыс сібір деген мынау қазіргі біздің қазақстанның қай жағы солтүстігі оо еділден бастап ертіске дейін дұрыс па батыс сібір батыс сібір деген сонда қазіргі қазақстанның солтүстігі ресейдің оңтүстігі міне сонда болгарлардың арғы ата бабалары ата бабалар деген енді орысша айтқанда предки дейміз ғой предки олардың арғы ата бабалары негізі қай жерде тұрған екен 679-ға дейін батыс сібір ойпатында тұрған міне батыс сібірде тұрған осы жерде көшіп жүрген қазір сол болгарлар не қылады 679-да батыс сібірді тастап олар қай жаққа көшіп келеді балқан түбегіне немесе византияның солтүстік шығысына сөйтіп өшерде жерде өздерінің несін құрады мемлекетін құрады болгария деген аспарух деген хан құрады болгарияны ол кубрат ханның баласы кубрат міне кубрат хан оның баласы кім екен аспарух хан осы аспарух хан болгарияның негізін қалаған патша так <coughs> әкелі балыларды көріп алдық иә енді бастаймыз міне қараңдар батыс сібір деген мынау қазақстанның солтүстігі ресейдің оңтүстігі осы батыс сібірде тұрған болгарлардың атабабалары бабалары енді 679-да қайда көшіп жатыр мынау балқан түбегіне немесе византияның солтүстік шығысына ал кеттік сұрақ 7-ші ғасырда дунайдың төменгі ағысына барып қоныстанған балғарлардың ата бабаларының бұрынғы мекені бұрынғы тұрған жері бывший тұрған жерін сұрап жатыр баяғы тұрған жерін біз не дейміз орта азия деп қоймаңдар кавказ деп қоймаңдар Монголия деп қоймаңдар д деген жауаптан не тұр батыс сібір деген жауап тұр сонда қараңдар бұлардың ата бабалары басында батыс сібірде тұрған енді осы балғарлар қайда көшеді мына дунайдың төменгі ағысына қара құрметті оқушылар міне дунай деген мана өзен міне дунай дунайдың төменгі ағысы деген сонда қандай дунайдың төменгі ағысы деген мынау қара теңізге құятын жері дунайдың қара теңізге құятын жері анау жасыл точканы көріп тұрсыздар сол жерге балғарлар қоныстанады қайталаймын жетінші ғасырда дунайдың төменгі ағысына қоныстанған балғарлардың ата бабаларының бұрынғы мекені бұрынғы тұрған жері батыс сібір келесі мынаны қараңыздаршы енді жетінші ғасырдың жетпісінші жылдары дейді сонда жетінші ғасырдың жетпісінші жылдары деген ол 679-е, жетпіс тоғыз иә жетінші ғасырдың жетпісінші жылдары византияның солтүстік шығысы мен дунайдың төменгі ағысында пайда болған алғашқы славян мемлекеті деп сұрайды жауабы болгар патшалығы бұл қай жерде құрылған алғашқы славян мемлекеті мына византияның солтүстік шығысы мен дунайдың төменгі ағысында одан кейінгі сұрақ қара тура сол сұрақ жетінші ғасырдың жетпісінші жылдарында 679 жүз айтып отыр ғой иә жетінші ғасырдың жетпісінші жылдарында византияның солтүстік шығысында құрылған алғашқы славян мемлекеті тағы да болгария патшалығы енді әшейін сөзбен сұрайды қара ғасырмен сұрамай, жылмен сұрамайды әшейін сөзбен византияның солтүстік шығысындағы алғашқы славян мемлекеті қалай аталады болгария деп аталады міне византияның солтүстік шығысы деген міне мына жер жоғар жағы одан кейін тағы да қара енді жылмен келеді 680 жақшаның ішінде 681 жылы византияның солтүстік шығысында құрылған алғашқы славян мемлекеті болгария патшалығы бәрі бір сұрақ енді қараңдар қазір кімді сұрайды осы болгар мемлекетінің негізін қалаушы бірінші патшасы основателін сұрайды ол былай келеді 680, жақшаның ішінде 681 ші жылы болгар патшалығының негізін қалаушы деп келеді Қал, негізін қалаушы деген ол основатель мына мемлекетті құрушы адам ол кім екен аспарух хан міне ол кімнің баласы еді кубрат ханның баласы кубрат хан деген оның әкесі ғой иә кубрат хан деген негізі бұрын ол қай жақта тұрған ол мынау батыс сібірде батыс сібірде сол кубрат ханның баласы енді аспарух неғылып жатыр мына жерде батыс сібірдегі болгарлардың бәрін жүріңдер деп қайда барады көшіп барады мынау византияның солтүстік шығысына немесе дунайдың төменгі ағысына сонда ә, аспарух ханның әкесі кубрат хан ол да болгарларды билеген бірақ ол батыс сібірде билеген тұғын ол кезде болгарлар әлі мемлекет емес әшейін тайпа тұғын енді мына жергеге келіп не құрады мемлекет құрады аспаррух хан сонда әкесі әкесі болгар тайпаларын билеген ал баласы болгар мемлекетін билеген түсіндіре алдым иә тағы да сол сұраққа қара енді 680-де, 681 алты қалай болады бізде қай ғасыр болады жеті ма міне жетінші ғасырда болгар мемлекетін құрған хан деп келеді қандай хан аспару хан сосын мынандай да сұрақ бар 680, жақшаның ішінде 681-ші жылы балқан түбегінде аспару хан құрған мемлекет қалай аталады болгар мемлекеті деп аталады енді оқушылар осы жерде сәл бір кідіріс жасайық ә, сіздер маған сұрақ қоймадыңыздар негізі өте сұрақ қою керек еді осы жерде бір жақсы неге бұларда хан деген лауазым жүр деп болгарларды біз славяндар дедік қой бірақ құрметті оқушылар бұл ә, болгарларда негізі жалпы славяндарда басшыны не деп айтады патшаны князь деп айтады князь дұрыс па қазақша князь орысша князь негізі славяндардың бәрінде патшаларды не деп айтады князь деп айтады тек қана осы болгарларда ғана князь деп айтпаған хан деп айтқан негізі хан деген лауазым көбінесе кімдерде қолданылады мынау бізде түркілерде түркі тілдес тайпаларда сонда неге бұл славяндарда именно болгарларда неге хан деген титул хан деген лауазым жүр сонда себебін айтамын қараңыздар себебі құрметті оқушылар былай тұғым болгарлардың ата бабалары баяғыда қай жерде тұрған еді міне батыс сібірде және олар қалай аталған еді ол кезде болгар емес бұлғар деп аталған көрдің ба сонда болгарлардың ата бабалары негізі қалай аталған Болғар деп мысалы сарматтардың о арғы ата бабалары не деп аталған еді саврамат деп түрік қағанаты түріктердің арғы ата бабалары кімдер еді теле тайпасы сол сияқты болгарлардың о бастағы алғашқы атығандай сол бұлғары кезінде бұлғар кезінде бұлар қандай болған түркі тілдес тайпа болған кейін ана балқан түбегіне көшіп барып бұлар не қылады шоқынып христиан дінін қабылдап славян болып славяндан кетеді славянданып кетеді қазіргі тілмен айтқанда ана орыстанып кетті арабтанып кетті деген сияқты ғой сонда славянданып кетті деген сонда славян тілін қабылдады славян тілі бағана кириллицамен неғылды олар жазу жазды сөйтіп бұлар славян тайпасы болып кетті негізі бұлардың арғы ата бабалары славян емес бұлар болғарлардың арғы аталары негізі кімдер түркі тілдес бұлғарлар міне бұларда сонда хан деген лауазым бұрыннан болған ата бабаларында сол хан деген лауазым бұларда әлі жойылмаған екен ғой мына балқан түбегіне барған кезде де түсіндіре алдым ба енді так келесі мынандай сұрақ балқан түбегінде жетінші ғасырдың екінші жартысында 680-де, 681-де қай жартысы болады жетінші ғасырдың екінші жартысы болады иә өйткені алты жүз елуден ары екінші жартысы деп айтылады міне балқан түбегінде жетінші ғасырдың екінші жартысында құрылған мемлекет болгария енді жылды сұрайды балқан түбегінде аспарух хан болгар мемлекетін құрған жыл деп сұрайды балқан түбегінде аспару хан болгар мемлекетін қай жылы құрды дейміз 681 деп жауап береміз түсінікті ғой иә енді құрметті оқушылар қазір осы январдағы ұбт да мына бір сұрақ жүр дейді оқушылар айтады Бұлай келді дейді көп жауапты қара 681 жүз жылы балқан түбегінде орын алған балқан түбегінде орын алған тарихи оқиғалар желісін анықтаңыз сонда не деп жатыр мына алты жүз жылы балқан түбегінде қандай тарихи оқиғалар болған деп жатыр қандай тарихи оқиғалар орын алған деп жатыр міне жауабы екеу дж деген вариантта не тұрады болгар мемлекеті құрылды дұрыс па алты жүз сексен болгар мемлекеті құрылды ғой балқан түбегінде және аш деген вариантта не тұр руқ, хам болды деген жауап тұр біз осы екеуін белгілесек не қылады бізге екі балл сразу береді түсінікті ғой иә ары қарап құрметті оқушылар енді қазір мына болгарлардың жеріне 10 мен 11 бірінші ғасырларда бір тайпа басып кіреді бұл тайпа қазақстанда тұрған міне мынау печенектер печене деп жүрмеңіздер печенеде печенектер бұлар мына қыпшақтардан тараған тайпа қыпшақтардың бір тармағы бір туысы печенектер міне түрлерінің өзі қандай қорқынышты иә печенектер бұлар қай жерде тұрған печенектер міне құрметті оқшылар, мынау еділмен мен мына жайықтың ортасында қазіргі орал қазіргі атырау жақ міне печенектер осы печенектер он мен он бірінші ғасырда мына балғарлардың жеріне неқыған екен шабуыл жасаған сөйтіп балғарларды былайша айтқанда тонап кетеді зар илетіп Балғарларды былайша айтқанда есеңгіретіп кетеді Балғарлар ес жия қалады олардың жерін кімдер тонап кетті печенектер сұрақ міне қараңыздар предпоследний сұрақ 10 он бірінші ғасырларда болгарлардың жеріне шапқыншылық жасаған көшпенділер деп келеді кочевниктер жауабы печенектер бұл түсінікті енді құрметті оқушылар печенектер олар тонап тонап кетті болгарияны бірақ олар болгарияны құлатқан жоқ енді қазір мына болгарияны кім құлатады византия құлатады астындағы византия міне византия мына византия нені пайдаланды қандай жағдайды пайдаланды мына болгарлардың дәрменсіздігін әлсіздігін өйткені оларды бағана кімдер ғана бағана ғана кімдер тонап кетті оларды печенектер енді осы моментті пайдаланып қазір не қылады он бірінші ғасырда мына болгарияны кім жаулап алады византия жаулап алады сөйтіп болгария болгария жүз елу жылдай жүз елу жыл деген ол бір жарым ғасыр ғой иә жүз елу жылдай мынау византияның қол астында болады византияға бағынышты болады неге жүз елу жыл дедім кейін 150 жылдан кейін болгарияны ары кімдер басып алады түріктер Осман империясы түсіндік па енді сұрақ 11 бірінші ғасырда византия болгарияны толығымен неше жылға бағындырды деп келеді қанша жылға бағындырды 150 жылға 150 жылдан кейін болгарияны ары кімдер бағындырады осман империясы осман империясы одан кейін кімді де бағындырады византияның өзінде бағындырады білесіздер астанасы константинопольді жаулап алады атын Стамбул деп өзгертеді міне мына жақшаның ішінде әдемі жазылған бұл жерде 11 бірінші ғасыр деп отырғаным нақты қай жыл екен мың он сегіз міне мың жылы византия болгарияны толығымен жаулап алды осылайша византия болгарияны жүз жылдай уақыт өзіне бағынышты етті сонда болгария не төлеп тұрған екен византияға жүз жылдай алым төлеп отырған болды қандай рахат е міне бір беттен тұрады мына тақырып осы бетпен болгария бітті так құрметті оқушылар тағы да бір бес адам плюс қояйық сабақ бәрімізге түсінікті болып жатыр деп ойлаймын қысқасы бір ауыз сөзбен айтқанда болгария деген мемлекет қай жерде құрылған екен мынау балқан түбегінде міне балқан түбегінде немесе византияның солтүстік шығысы мен, дунайдың төменгі ағысында бірақ бұлардың арғы ата бабалары бұрын қай жерде мекендеген десе батыс сібірді деп жауап береміз негізін қалаушы қай хан десе асфарух хан дейміз бірақ оның әкесін сұрамайды әкесін сұрап қалса енді кубрат хан деп біліп жүрейік одан кейін он он бірінші ғасырларда он он бірінші ғасырларда болгарлардың жеріне кімдер шапқыншылық жасаған екен печенектер ал кейін сол печенектерден кейін он бірінші ғасырда мына болгарияны византия не істейді қанша жылға өзіне бағындырады 150 жылдай өзіне бағындырады болды Та, енді құрметті оқушылар қазір бізде тағы бір тақырып шаршаған жоқпыз деп ойлаймын мен өте берейін так қарап жіберіңіздер қазір бізде жаңа тақырып бұл тақырып былай аталады орта ғасырлардағы олы мараф мемлекеті ұлы маравия кейде олы мараф деп те айтады кеше мынау январдағы ұбт да осы ұлы марафтан сұрақ көп келіп жатыр дейді мына слифтерде де мен байқап қалдым ұлы мараф туралы слифтерде сұрақтар жүр құрметті оқушылар міне мына ұлы мараф мемлекеті хронологиясы қандай екен тоғыз бен оныншы ғасырда өмір сүрген бірақ қасыр. ғасыр бірақ бұлар қай жерде өмір сүрген қазіргі чехия мен словакияда міне картаны қараңыздаршы міне көріне ма міне мынау чехия мынау словакия Олы мараф мемлекеті қазіргі чехия мен словакияның жерінде өмір сүрген так енді құрметті оқушылар 833 пен 836-да бұл қай ғасыр болады тоғызыншы ғасырдың ортасы болады иә міне 833 пен 836-да моймир деген князь бар моймир деген князь сол Мына Марав жеріндегі Марав жеріндегі неміс феодалдарын жеңіп орталық Европада тұңғыш нені құрады батыс славян мемлекетін құрады ол мемлекет қалай аталады олы мараф мемлекеті деп аталады түсіндіре ба бұл қайталап айтам. құрметті оқшылар, ә, біз бағана бір естеріңізде ма бір батыс славян мемлекетін өтіп едік тұңғыш батыс славян мемлекеті біз Саму князьдігі дедік 632-де құрылған ал мынау ше мынау да тұңғыш батыс славян мемлекеті бірақ қай ғасырда құрылған тұңғыш батыс славян мемлекеті 9 тоғызыншы ғасырда құрылған бұл ғасырына қарау керек енді сұрақ басталды бірінші сұрақ 9 тоғызыншы ғасырдың ортасында орталық европада орталық европа деген қазіргі чехия мен словакия ғой тоғызыншы ғасырдың ортасында орталық Европада құрылған тұңғыш батыс славян мемлекеті қалай аталады сұрақ осылай келеді Олы мараф мемлекет деп аталады тағы да сол сұрақ қара тоғызыншы ғасырда құрылған тұңғыш батыс славян мемлекеті бағана біз бүйтіп айттық алты жүз жылы құрылған тұңғыш батыс славян мемлекеті само князьдікі дедік неге өйткені алты жүз отыз деп тұр ол жерде ал егерде алты жүз 9-шы ғасырда құрылған тұңғыш батыс славян мемлекеті десе олы мараф мемлекетін белгілейміз 9-шы ғасыр дегенге қара одан кейін мынандай сұрақ жүр қара құрамына составына құрамына батыс словакия чехия силезия кірген тұңғыш батыс славян мемлекеті Олы мараф мемлекеті наоборот келеден қара мысалы ақ жүнске келеді Олы мараф мемлекетінің құрамына кірген жерлер қандай жерлер батыс словакия чехия силезия және қосымша тағы екі жер жаттайсыздар міне маравия краков маравия краков деген облыстар да бар екен осы олы мараф мемлекетінің құрамына кірген нелер бұлар бес жер бірақ ұбт да көбінесе үшеуін ақ сұрайды батыс словакия чехия силезия қосымша маравия мен краков деген жерлерде жаттай салындар. кім білет, жазда кеп қалу мүмкін өйткені оқулықта бар енді мына приколды қара енді ұбт да мынандай бір сұрақ жүр сегіз варианттық наоборот келеді сұрақ қара Олы мараф мемлекетінің құрамына кірмеген жерлер бағана біз кірген жерлерді айттық кірген жерлер қандай еді батыс чехия Силезия, маравия краков ол олы мараф мемлекетінің құрамына кірген жерлер енді бізге обытыда қалай сұрап тұр Олы мараф мемлекетінің құрамына кірмеген жерлер кірмеген жерлер енді қараңдар а деген вариантта не тұрады батыс словакия ол кіргене, оны белгілемейміз ол кірген өткені. бізден кірмеген жерді сұрап тұр в деген жауапта чехия тұр с деген жауапта селезия тұр д деген жауапта маравия тұр е деген жауапта краков тұр бұл бесеуін белгілемейміз өйткені бұлар кірген жерлер ал бізден кірмеген жерлерді сұрап тұр енді GFH F, H деген үш вариант қалды ғой сол үшеуінде не тұр міне Истер, болгария және валахия деген жауаптар тұр енді сен бұл жерде түсінбей отқан болгарияны білесің түсініп болсын, бірақ Истер деген қай болсын. де құрметті оқушылар деген ол қазіргі дунай деген өзен бар ғой дунай сол дунайдың сол кездегі атығандай Истер. міне дунай өзен ол заманда қалай атаған екен Истер деп және Валахия деген қай жер ол қазіргі румыния жері қараңдар да картаны мысалы ұлы мараф мемлекеті міне чехия мен словакияда құрылды мына боялған жері осы міне румыния мен жақта жатыр Валахия. мүлдем ұлы мараф мемлекетіне кірмейді Да, одан кейін міне ә, бағана қандай өзен бар еді истер дунай ол бұлай өтеді ол да кірмейді одан кейін болгария міне болгария ол мүлдем мына басқа жақта жатыр ол астында жатыр ол дұрыс па міне ұлы мараф мемлекетінің құрамына кірмеген жерлер кірмеген жерлер истр одан кейін қандай болгария одан кейін валахия валахия деген қазіргі румыния жері міне ол да кірмейті қарап отырсақ кеттік ал енді құрметті оқушылар мынандай сұрақ жүр бізге тестте былай келеді орта ғасырларда орта ғасырларда славян тайпаларының жерінде пайда болған мемлекет енді қызықты қара варианттарын айтайын орта ғасырларда мына славян тайпаларының жерінде қандай мемлекет пайда болды деп жатыр ол жерде бірден айтамыз само жоқ ол жерде бірден айтам болгария жоқ ол жерде вариантта не тұр араб халифаты тұр бұл славяндардың жерінде құрылған жоқ қой ол араб халифаты арабия түбегінде одан кейін моңғол империясы тұр ол ол Монголияда ол түрік қағанаты тұр ол орта азияда евталиттер тұр ол ауғанстанда е вариантта не тұр мараф көрдің ба бі? бірақ варианттарда болгария одан кейін бағанағы само князьдігі жоқ олар тұратын болса не болып қалады бұл? апелляциялық сұрақ болып қалады міне сұрақ орта ғасырларда славян тайпаларының жерінде пайда болған мемлекет қандай мемлекет мараф яғни толық аты ұлы мараф енді құрметті оқушылар осы мемлекетті құрған адам сұрайды бізден былай сұрайды ұлы мараф мемлекетін құрған князь князь деген кім ол патша типа бізде қаған деген сияқты ұлы мараф мемлекетін құрған князь десе не деп жауап береміз вк телеграм ватсап деп қоймайық қандай жауап тұрады мой мир деген жауап тұрады мен енді вк ватсап деп телеграм деп әзілдеп айтып жатырмын мой мир деген ол негізі білесіздер ма мынау социальный сеть дейміз ғой иә әлеуметтік желі бар ғой әлі күнге дейін бар болу керек мына майл рудың несі не почтасы мой мир деген бар еді иә агент деген бар еді ғой қосымша жүктемесі міне Моймир деген сонда ә, қазір мысалы әлеуметтік желі бірақ Моймир деген кімнің де аты бар екен князьдің де аты бар мен Моймирді мирді көрсетемін міне құрметті оқушылар мынау ұлы мараф мемлекетінің жері міне чехия мен словакияда мынау сол ұлы мараф мемлекетін құрған князь Моймир мир міне мой мир, мир. есте қалды сосын былай кепті, сұрақ мой мир, мой мир константинополь шіркеуінен қай жылы христиан дінін қабылдады христиан дінін қабылдады деген сонда яғни крещение шоқынды қай жылы 862. сонда құрметті оқшылар, бұған дейін бар ғой сонда ұлы мараф мемлекетінің халқы қандайдыңге сейінған, пұтқа табынған пұтқа табыну деген мына мүсіндерге табыну ғой, тастардан мүсіндер жасап ағаштардан мүсіндер жасап алады құдайлардың бейнесіне былайша айтқанда фейк құдайлар жалған құдайлар ана мүсіндер тас мүсіндер міне сонда ә, ұлы мараф мемлекетінің халқы бұрын пұтқа табынатын енді мына мумир не қылады бірінші өзі бірінші болып өзі мынау шоқынады христиан дінін қабылдайды сөйтіп ұлы мараф мемлекетінің бүкіл халқына сол дінді ол не қылады қабылдатқызады енді патшасы қабылдағаннан кейін бәрі қабылдайды ғой ол қай шіркеуден қабылдады дедім константинополь шіркеуі құрметті оқушылар өзі христиандарда екі шіркеу болған біреуі рим шіркеуі біреуі константинополь шіркеуі анау рим шіркеуі деп отрғаным ол кімдер қандай христиандар ол католиктер рим шіркеуі католиктер олар римде ватиканда басшысы рим папасы ал константинополь шіркеуі қай византияда византияның астанасы қай қала еді константинополь қазіргі стамбул бұлар кімдер сонда бұлар қандай христиандар православ өзі христиандар екіге бөлінбейтін бе католиктер және православтар деп міне сонда константинополь шіркеуі деп отырғаным ол православ християндар. міне бұлар сонда православ қабылдады Католик емес так түсінікті ғой Моймир қайжылы қай жылы константинополь шіркеуінен христиан дінін қабылдады шоқынды сегіз жүз алпыс екі кеттік так енді құрметті оқушылар қазір мандай тақырып орта ғасырлардағы чех мемлекеті және венгрия корольдігі бұлар славяндар біз енді келесі славян мемлекетін өтейін деп чех мемлекеті сосын венгрия корольдігі әй чех мемлекеті деп отқаным чехия ғой чехия астанасы прагайы қараңдар картаны қараңдар міне чехия баяғыда осы чехияның жерінде и мына словакияның жерінде қандай мемлекет өмір сүрген еді тоғыз бен оныншы ғасырда бағана біз айтқан міні ұлы мараф мемлекеті чехия мен словакияның жерінде тоғыз бен оныншы ғасырда қандай мемлекет өмір сүрді ұлы мараф мемлекеті енді сол ұлы мараф мемлекеті оныншы ғасырда неқылады құлайды құлайды енді оның орнына қандай мемлекет құрылады чех мемлекеті чех мемлекеті түсіндік қой сұрақ. сұрақ шы ғасырда ұлы мараф мемлекетінің орнына құрылған мемлекет жауабы чех мемлекеті и былай да сұрайды оныншы ғасырдың басында құрылған мемлекет деп сұрайды чехия наоборот келеді чехия немесе чех мемлекеті қай ғасырда пайда болды деп келеді оныншы ғасырда оныншы ғасырдың басында иә енді мынандай сұрақ бар оныншы ғасырда құрылған чех мемлекетінің алғашқы князь деп келеді алғашқы патшасы деп келеді оның аты бірінші Болеслав. міне қараңыздар бірінші Болеслав, оның тарихтағы кличкасы лақап грозный орыстарда да бір патша бар иван грозный деген өз баласын өлтірген иә таяқпен ұрып мынау да сондай бір соның сортынан бір тайпа сондай соның сортынан шығатын бір патша бірінші Болеслав грозный грозный деген ол жауыз деген сөз иә жестокий так сұрақ оныншы ғасырда құрылған чех мемлекетінің алғашқы князі бірінші патшасы кім екен бірінші Балеслав. енді құрметті оқышылар, келесі келесі мемлекеттің атығандай бізде міне венгрия міне қазір чехия бітті енді венгрия енді мынау қуанып қазір бөріктерінді, мына шәпкелеріңді аспанға таберіндер, қуаныштан өйткені венгрия туралы бір ақ сұрақ келеді обытыда. ол былай келеді венгрия корольдігі венгрия корольдігі құрылған ғасыр деп келеді жауабы оныншы ғасыр тамаша ұбт да кездескен дейді иә так сонымен құрметті оқушылар былай ғой оныншы ғасырда мына екі мемлекет құрылған екен екі славян мемлекет. осылай жаттап алыңыздаршы оныншы ғасырда чехия және венгрия екеуі де оныншы ғасырда анау чехияның бірінші князі кім алғашқы князі бірінші балеслав грозный деген ат енді керек емес ол келмейді бірінші балеслав деп келеді сосын ә, біз бағана тоғыз бен оныншы ғасырларда өмір сүрген ұлы мараф мемлекетін өттік иә деген негізін қалаған еді оның алдында кімдерді өттік біз орта ғасырлардағы болгария болгар патшалығы так енді құрметті оқушылар қазір бір тақырып қалды ол тақырып бізде қалай аталады орта ғасырлардағы польша мемлекеті поляктар құрған иә поляктар так аяжан сұрақ қойыпты венгрия деген ол австро венгрия ма дейді дұрыс қой бірақ аяжан венгрия деген негізі бөлек мемлекет просто австрия мен екеуі австрия мен венгрия екеуі 1867 сегіз жүз алпыс жетіде он тоғызыншы ғасыр ғой біз оны сегізінші класта өтеміз жаңа заман тарихында 1867 сегіз австрия мен осы сен айтып жатқан венгрия екеуі қосылып қалай аталады австро венгрия империясы деп аталады түсіндік па біз оны бірақ сегізінші класста өтеміз иә осы венгрия австрия екеуі бірігіп қосылып австро венгрия деп аталады анау чехия мен словакияда екеуі де қосылып қалай аталған еді чехословакия словакия деп тура сол сияқты құрметті оқушылар бізде қазір бір тақырып қалды қазір ә, сабағымыз жақсы қызықты өтіп жатыр деп ойлаймын бұл чехияда азған таяқ, қазір демде бітеміз одан кейін киев русы бар бірақ киев русын келесі сабақта өтеміз өйткені қазір бізде уже бір жарым сағаттай уақыт өтіп кетті қазір қалған бір жарты сағат қырық минутта осы польшаны бітіреміз түсінікті ғой иә құдай қаласа ертең мен демалыс күнім ертең түркістанға бармайтын күнім келесі апта барам ертең как раз боспын құдай қаласа тағы бір екі сағат өтіп беруге тұрсам, джт түсінікті ғой иә ертең киев Русын өтеміз екі сағат бойы өйткені киев русы өте ұзақ капец офигеть етесің ертең қашмар, не деген мәлімет көп ертең көресіздер және ұбт да сұрақтар өте көп келіп сол киев русінен так ә, онда польшаны бастайық бірінші польшаны картадан көріп алайық міне құрметті оқушылар міне польша поляктар міне польша картадан көрдік бұл польша мемлекеті құрметті оқушылар қай ғасырда құрылады бұлда оныншы ғасырда бағана чехияда венгрияда и польша үшеу қай ғасырда оныншы ғасырда бұл польшаны құрған қай князь екен бірінші мешко деген князь бірінші мешко міне мынау әйелі соның түсінікті ғой бағана ұлы мараф мемлекетін тоқтаңыздар бірінші болгарияны құрған кім еді болгар патшалығын құрған кім еді 681-де. мынау чатқа жазайық дереу 681-ші жылы болгар мемлекетінің негізін қалаушы аспару хан керемет так сұрақ ұлы мараф мемлекетін құрған князь телеграм вк сондайға ұқсайтын еді ғой мой мир тамаша та да, одан кейін маймор емес моймир мир гүлжайна маймор емес біраздан кейін маймақ деген аттар кетейін деп тұр ғой мына жерде маймақ деген аттар та да, одан кейін ә, бағана чех мемлекеті чех мемлекетінің негізін қалаған алғашқы князь кім бірінші болеслав иә кличкасы грозный және польшаның негізін қалаған қай князь бірінші мешко кеттік ал бұл да қай ғасырда құрылған екен оныншы ғасырда айтпақшы сол оныншы ғасырда польшаның бар ғой ең бірінші князі ең бірінші астанасы то есть столицасы қандай қала болған гнезно деген қала гнездо деп жүрмеңіз ана құстың ұясы деп гнездо емес гнезно қазір астанасы қандай польшаның польшаның қазіргі астанасы мына варшава ал ол кезде бірінші астанасы қай қала болған гнезно кеттік ал сұрақ польша мемлекеті қай ғасырда құрылды бірінші сұрақ жауабы оныншы ғасырда екінші сұрақ наоборот келеді оныншы ғасырда құрылған польша мемлекетінің алғашқы астанасы бірінші астанасы қандай екен гнезно одан кейін польшаның алғашқы ұлы князі кім деп сұрайды алғашқы ұлы князі алғашқы ұлы патшасы кім деп тұр бірінші мешко міне суретін көрсеттім мына кісі қылыш ұстап тұрған келесі енді сұрақ наоборот келеді да? алғашқы князі алғашқы патшасы бірінші мешко болған славян мемлекетін атаңыз ол қай славян мемлекеті әрине алғашқы князі бірінші мешко болған ол польша дейміз енді мынаны қараңдар мынандай сұрақ бар бірінші мешко бірінші мешко рим шіркеуінен қай жылы христиан қабылдады 966 жыл дейміз құрметті оқушылар енді қараңыздар бағана анау ұлы мараф мемлекетін құрған моймир ол 862-де алпыс қай шіркеуден қабылдаған еді қайт церковьтен константинополь шіркеуінен қабылдады яғни православ дінің. ал мынау болса поляктар боса, бірінші мешо боса ол қай шіркеуден қабылдады христиан рим шіркеуінен демек бұлар сонда католик дінін қабылдап отыр сондықтан қазір поляктардың діні католик қазір поляктар католик өйткені бұлар сол кезде бірінші мешқо деген бірінші патшасы католицизмді қабылдайды рим шіркеуінен егер бұлар сол кезде бірінші мешқо бар ғой константинополь шіркеуінен қабылдағанда қазір бұлар католик емес кім болар еді православ болар еді тә қысқасы арғырап кеттік енді мынандай сұрақ Бұлай келеді құрметті оқушылар поляктарда поляктарда діни құрылыстардың атауы названиясы бұларда сонда поляктарда діни құрылыстар қалай аталған діни құрылыс деген не ол ғибадат қанайы храм мына құдайға құлшылық жасайтын жер бізде мешіт сияқты міне поляктарда діни құрылыстар қалай аталған екен костел деп Костел міне міне Костел. Костел деген сонда бұлай айтқанда мына польшадағы нелер польшадағы шіркеулер мешіттер сияқты міне ғимараттар сонда каждый воскресенье мынау поляктар не істейді осы костелге келіп мынау храмның ішіне кіріп неқылады олар бағанады қолшылық жасайды шоқынып бізде жұма намазда жұмада жиналамыз ғой мұсылмандар бұлар воскресенье жиналады Костел деген түсінікте, польшадағы діни құрылыстардың атауы шіркеулердің атауы одан кейін сұрақ бар құрметті тоқшылар былай келеді орта ғасырларда чехия мен польшада біз чехияны өтіп -өт қойдық қой иә чехия мен осы польшада пайда болған сословиелік қазақшасы өкілдік орган қалай аталады ответі сейм деп аталады қазір түсіндіремін енді наоборот келеді орта ғасырларда сейм деп аталған билік жүргізу топтары құрылған мемлекеттер сонда сейм деген ол құрметті оқушылар не екен ол чехия мен польшадағы халық жиналысы былайша айтқанда қазіргі тілмен айтқанда парламент сейм деген міне сеймді қараңдаршы міне сейм мынау чехия мен польшадағы сословиелердің сословие деген қазақшасы өкілдер. міне солардың жиналысы сейм міне мынау чехия мен польшадағы нелер парламент былайша айтқанда халық жиналысы мынау типа депутаттар біздегі мәжіліс пен сенаттағы бұларда сейм деп аталады парламенті бір қайталайық орта ғасырларда чехия мен польшада пайда болған сословиелік қазақшасы өкілдік орган қалай аталады сейм керісінше келеді орта ғасырларда сейм деп аталған билік жүргізу топтары құрылған мемлекет қай мемлекеттерде құрылған екен чехия және польша келесі енді қыздар жігіттер сәл қазір осы жерде миымыз ашиды мынау бағана айтылған жоқ па ба деп Болеслав деген бірақ ол басқа балиславтұғы қараңдар сұрақ былай келеді польша мемлекеті кімнің кезінде бір орталыққа бағындырылған күшті мемлекетке айналды бірінші Болеслав храбрый кезінде дейсіңдер бағана біз бірінші балеслав грозный дегенді айттық иә міне қара мына жақта тұр ол кім еді ол чех мемлекетінің ал, алғашқы князі тұғым ол чех мемлекетінің ал мынау қараңдар мынау болеслав міне бірінші Болеслав храбрый деген бұл бағанағы польшаның алғашқы князі кім еді бірінші мешко міне соның баласы бұл бұл басқа Болеслав анау балеслав грозный болса бұл болеслав храбрый храбрый деген батыр деген сөз иә батыр өжет міне ол әкесінен кейін не қылады әкесінен кейін мына польшаны басқарады әкесі мешко оның сонда қараңдар ә, польша мемлекетін құрған сонда әкесі бірінші мешко бірақ польша мына баласының кезінде болеславтың кезінде неқылады бір орталыққа бағындырылған күшті мемлекетке айналады сонда әкесінің кезінде әлі польша қандай болған сонда бытыраңқы мемлекет шашыраңқы ал баласы неқылады былайша айтқанда кәдімгі күшті мемлекетке айналдырады бір орталыққа бағындырылған кеттік ал келесі бір қайталап жіберейік польша мемлекеті кімнің кезінде бір орталыққа бағындырылған күшті мемлекетке айналды бірінші балеслав храбрый кезінде келесі сұрақ мың жиырма жылы бірінші балеслав ие болған атақ лауазым шен титул король атағы қараңдаршы міне мына бірінші Болеслав 992 мен мың жиырма дейін польшаның есі болған князі князь енді мың тен бестен бастап ол қара мың тен бестен бастап уже кім болды польшаның енді князі емес королі сонда ол өзіне қандай лауазым алды король деген лауазым король деген лауазым әдетте қай елдерде болған еді англия франция деген сияқты елдерде англия франция германия сонда бұл неғып отыр сол елдерге еліктеп отыр подражать етіп отыр түсіндік қой міне басында князь болған кейін ол мың те қандай атаққа ие болды десе король атағына яғни англия франциядағы король деген лауазымға ол неғылып отыр еліктеп отыр келесі енді құрметті оқушылар қазір ұбт да жүрген бір көп жауаптық сұрақ бар ішінде бірақ қате бар қазір осы қатені кім тауып береді маған иә гүлжайна дұрыс айтасың қытайдағы цинь ши хуанди сияқты бір орталыққа біріктірген иә осы қазір мына сұрақты қараңдар қате бар тоғыз бен он бірінші ғасырларда польша жерінде билік еткен билеушілер Жи, бірінші мешко отырады, аш кім тұрады баласы бірінші балеслав храбрый тұрады бұл қате қайсы ой нұрай молодец бұл жерде қате ғасыр қате тоғызыншы ғасыр деген қате негізі ол тоғыз емес он болу керек еді өйткені польша мемлекеті тоғызыншы ғасырда жоқ қой әлі польша мемлекеті өзі оныншы ғасырда құрылды ғой негізі мынау тоғыз емес он он бір болу керек еді бірақ бұл менің қателігім емес бұл неден кеткен қате мына астанадағы ұлттық тестілеу орталығынан жіберілген қателік қандай тарихшы құрастырса да мына польшаның тарихын онша білмейтін адам екен мені кейін еститіндей шығар менің Ютубта сабақтарымды кездей көріп қалса да мен ол кісіні білмеймін танымаймын бірақ польшаның тарихын шіли қатты білмейтін адам екен көрініп тұр содан апелляцияға бере алмайсың апелляцияға бере алмайсыздар өйткені апелляцияға қай кезде бере аласыздар егер анау он ғасыр деген жоқ болса бере аласыздар өйткені Бер, бұл жерде он ғасыр бар ғой бұл сондықтан бере алмайсыздар апелляцияға беруге болатын еді егер құр әшейін тоғызыншы ғасырдың өзі деп тұрса беруге болады ол кезде сіз кіресіз апелляцияға аппелляцияға смело айтасыздар е тоғызыншы ғасырда әлі польша құрылған жоқ қой деп ол кезде мешко да жоқ қой деп ал де он бірінші ғасыр деген бар болғандықтан бере алмайсыздар өйткені он бірінші ғасырда енді кім бар мешко да кімде бар бірінші болеслав храбрый бар так түсіндіре алдым деп ойлаймын тоғыз бен он бірінші ғасырларда тоғыз бен он бірінші ғасырларда польша жерінде билік еткен билеушілер бірінші мешко бірінші болеслав храбрый так да, нұсқалары барлығы қате болса беруге болады ма дейді иә нұсқалар бәрі қате болса дұрыс жауап болмаса бес жауаптың ішінде дұрыс ответ болмаса смело бере аласың балл береді так да, кеттік ал так да, енді құрметті оқушылар мен сіздерге гарантия берем деп айта аламын мына бір сұрақты қазір айтсам сіздерге бәріңізге келген бұл сұрақ тефтон орден деген мен гарантия беремін бұл бәріңізге пробныйда келген басқа да келген жаттаған сұрақтардың ішінде бар тефтон орден деген ұбт да әбден мынау мазел болған анау джинси шалбар сияқты әбден тізе шыққан сұрақ қой бұл жауыр болған сұрақ көп келеді ғой міне сұрақ ә, маған келген дейді ақжүніс мың екі жылы герман рыцарлары герман деп отқан немістер ғой міне немесе неміс рыцарлары құрған одақ деп келеді союз қандай одақ тефтон ордені құрметті оқушылар былай ғой орден деген сөзді қазір сіздер ойлап қалдыңыздар иә орден деген мынау кеудеге тағатын марапат награда медаль деп оған қатыш жоқ орден деген құрметті оқушылар орден деген сөздің тағы бір мағынасы бар орден деген не ол ұйым одақ союз сонда мына немістің рицарлары немістің жауынгерлері немістің феодалдары 1237 екі қандай одақ құрады тефтон орден деген одақ құрады енді келесіні қара <coughs> мен тефтон орденін көрсетіп жіберейін міне жалпы қыздар жігіттер біз крес жорықтарын өтіп ек осы онлайнда крес жорықтарын сол кезде қараңыздар ә, кресшілер жалпы кресшілер орысша айтқанда крестоносцы неге бұларды кресшілер дейді өйткені бұлардың мына алдында мына киімдерінің алдында кресттің таңбасы тұрады иә символы міне орта ғасырда кресшілер өзі екіге бөлінген орден міне тамплер ордені және тефтон ордені бұларды қалай ажыратамыз мынау тефтон орденінің әскерлері бұлар кресттер қандай болады қара болады ал тамплер ордені олардікі қызыл болады міне егер мына алдындағы киімінің алдында крест қара болатын болса уже ол тамплер емес ол тефтон орден деп түсінеміз ал егер қызыл болса ол уже тамплер ордені айырмашылық осыда құрметті оқушылар одан кейінше мынау тамплер ордені бұлар көбінесе кімдермен соғысқан мұсылмандармен иә иерусалимде ал мына тефтон ордені мұсылмандармен емес славяндармен соғысқан мына православтармен өйткені бұл тефтон ордені өздері қандай католик бұлар православтармен мына славяндармен соғысқан енді сұрақ қараңыздар сегіз жауаптық сұрақ былай келеді он үшінші ғасырда он үшінші ғасырда неміс рыцарлары басып алған аймақ қар деп келеді бағана неміс рыцарлары бар ғой иә тефтон ордені қай аймақтарды басып алды деп жатыр мың екі жүз қара отыз жетіде он үшінші ғасырда жауабы эстония мен латвияны белгілейміз сонда бізге екі балл береді картаны қарайық міне құрметті оқушылар эстония деген ел міне латвия міне екеуі де қай жерде балтық теңізінің жағалауында иә балтық теңізі прибалтика елдері қазір де бар иә бұлар міне эстония латвия Мұна тефтон ордені 13-ші ғасырда қай жерлерді басып алды десе эстония латвия сосын қазір қара 1410-да, 1410-да. қазір енді тефтон ордені кімдерге соғыс ашады мына польшаға и Задно, Олы литва князьдігіне бірдей соғыс ашады қайталап айтам, 1410-да мына тефтон ордені неміс рыцарлары польшаға және ұлы литва князьдігіне соғыс ашады сөйтіп мына польша мен ұлы литва князьдігі қазір не қылады екеуі бірігеді екеуі қосылады өйткені екеуінің жауы кім тефтон ордені менің жауымның жауы менің досым деген сөз бар иә враг моего врага мой друг сөйтіп қазір шайхасқа ерде жерде өтеді 1410 жылы грюнвальд даласында мына польшаның жерінде ол міне мына жерде грюнвальд деген не бар дала бар грюнвальд сол жерде қазір кімдер соқсады, мына тефтон ордені кімдер қарсы тұрады польша мемлекеті мен литва князьдігі екеуі қосылады сөйтіп қазір бұлар не қылады мына кресшілерді кресшілерді тефтон орденін тас талқан етіп жеңеді быт шыт немістерді қуп шығады мына екеуі бірігіп міне құрметті тоқшылар мынау гринваль шайқасынан кейінгі көрініс Міні неміс рицарлары тефтон ордені қырылып жатыр міне майдан даласында міне тефтон ордені германия қойы, Тевтон тефтон ордені версус міне версус кіммен кімге қарсы польша корольдігімен мен литва князьдігіне қарсы Екеу қосылды міне польшаның королі кім ол кезде міні ягайло Олы литваның князі витовт міне екеуі гринваль шайқасының алдында неғып құдайға сыйынып жатыр мынау тұрып тұрған адам кім бұл Ягайло польшаның ұлы королі ал витов деген мынау отырған мына шаш жоқ лысый құдайға екеуі жалбарынып жатыр мына грюнвальд шайқасының алдында бізге көмектесе гөр деп құдай оларға жәрдем берді сұрақ грюнвальд таласында болған шайқаста ұлы литва князьдігі ұлы литва князьдігі тефтон орденінің әскерін жеңіп Крешшілерге тосқауыл қойған жыл стоп қойған жыл 1410. төрт жүз он шайқасы болған жыл 1410. және осы жерде кім қатысты тағы да литва княздігіне кім көмектесті польша корольдігі польшаның королі кім еді ягайло сол ягайлоны былай сұрайды Неміз рейтсырларына, яғни тефтон орден айтып жатыр рейтсырларына қарсы күрескен польшаның атақты королі кім деп келеді ягайло Міні суретін көрсетемін мынау тұрып тұрған ягало келесі енді құрметті оқшылар қыздар жігіттер 1569 жылы мұна олы литва князьдігімен польша корольдігі қазір екеуіне не қылады мына екі мемлекет екеуі қосылады кәдімгі официальна ресми түрде екеуі қазір қосылып бір мемлекет болады және екеуінің аты енді қалай аталады Реч посполита деп бұл да бар қазір осында ел бар иә қазір мысалы біріккен ә, босния және герцеговина дейді босния мен герцеговина деген екі бірігіп екеуі солай аталады бұрын тарихта чеха словакия деген ел болған иә чехия мен словакия қосылып австрия мен венгрия қосылып қалай аталған австро венгрия деп тура сол сияқты міне ұлы литва мен польша корольдігі 1569-да бірігіп қандай мемлекет құрған екен реч посполита мемлекетін түсінікті ғой иә бұлар сонда неге бірігіп отыр неге екеуі қосылып отыр ұлы литва князьдігі мен польша неге қосылып отыр өйткені бұлар кімнен қауіптеніп отыр баяғы тефтон орденінен тефтон ордені бұларға әлі де тиісіп жатқан сондықтан бұлар неғылып отыр мынау неміс рицарларынан тефтон орденінен қорғану үшін екеуі амал жоқ бірігіп отыр қосылып отыр 1731 де біздің кіші жүздің қаны әбілқайырда амал жоқ жоңғарлардан қорғану үшін ресейдің құрамына кірді ғой ресеймен бірікті ғой сол сияқты ғой бұлда бұлар сыртқы жаулардан қорғану үшін неғылып отыр амал жоқ бірігуге мәжбүр болып отыр вынужден болып так осымен құрметті оқушылар бізде бүгін көп сабақ өттік ә, славяндарды өттік маған сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер тыңдап тұрмын сабақ бірақ аяқталды маған сұрақтарыңыз бар ма Ә, мен сіздерге қазір осы лекциялардың бәрін мынау чаттарыңызға жіберемін кейін осының бәрін дәптерге жазамыз мақма лекция дәптерге көшіріп жазып жүрміз өзі дәптерге көшіреміз қалың дәптер арнаймыз ана семіз дәптер общий тетрад тоқсан сегіз парақ бет сондай так сабақ күшті өтті дейді ақжүніс рахмет ақжүніс мен шелек болып қалдым мына сөзді естіп жетінші сынып киев русымен бітеді ма дейді жоқ киев русымен бітпейді әлі екі үш тақырып қалды содан кейін барып бітеді үш төрт тақырып қалды ары кетсе үш тақырып ау деймін сөйтіп жетінші сынып бітеді ары қарап сегізді бастаймыз так маған сұрақ жоқ па ағай ерте орта ғасырдағы тақырып бармасы сізде pdf форматта дейді бар бірақ оны мен өшіріп оны қайтып жасау керек оны отыру үшін бір сағат уақыт кетеді ералы шұғыла дейді ағай не дейді мынау қандай смайлик өзі ертең өтеміз ба дейді бұйыртса ертең қымбат өтеміз да, құрметті оқушылар онда маған сұрақтарыңыз болмаса құдай қаласа келесі кездескенше сау саламат болыңыздар а күшті деген сөз ба рахмет сабақ керемет өтті дейді мен вообще шелек болып қалдым қазір ару өйтіп мақтай бермеңдер мен қазір мынау отырған орындығымнан ары қарай ауып кетемін қазір әзіл ғой енді сіздермен ойнамағанда кіммен ойнаймыз рахмет ағай дейді сіздерге де рахмет енді иә көп мәлімет білдік дейді қуаныштымын жақсы онда құрметті оқушылар сау саламат болыңыздар ертең жолыққанша